Эр йылы апрельнің 20-сінде Русияде донорлар күніні қайт етелер. Донорлық бұ алиджена бір әрекеттір. Инсан әселет бір де бір башқа инсанның аятыны құртармақ үчін донор ола. Қанның шифалық ұсусиетлері ақында эпосы чоқтан біле. Да академи заманларда қан яшайышқа күч берген мен бақыбы сайыла еді. Бүгінгі күнге донорлық ақында эпосы біле. Қан инсан вүжудына ярдым беріп, беденіміздің әр бір үджіресіне жан қошып, кислород, витамин ве гормонларнен темин еті. Бүгінде бүгін Қырымда инсанларының 40% донор олып, бір кере біле башқасының аятыны құртармаға ярдым еттілер. Бүгін есе біз Ахмеджит соқақларына чықып, донор олара қан берген едіңіз мі? Деген суалыны Ахмеджит сәкінлеріне бердік. Я не был донором. Донорство отношусь хорошо, положительно. Донором я была. Это очень благое дело. Людям надо помогать, потому что всякие жизненные ситуации бывают. Очень положительно отношусь. Да, донором была 8 или 9 раз. Была у нас такая ситуация, когда мои близкие нуждались в этом, и мы собирали кровь, и нам очень сильно помогли наши родственники и знакомые. Поэтому я считаю, что если бы такая ситуация случилась в моей жизни, что мне нужно было бы помочь человеку, конечно, это даже не обсуждается. Донором мне не удалось побывать, но я благодарю людей за то, что они делают такой вклад в донорство, поддерживает это, спасает жизни. Ребята, с вашим праздником. Поздравляю. Донорларның қаны инсанларыны чешіт ағыр хасталықлардан тедавилей. Сағлам олған әрбір инсан істесе донор ола біле. Амма йылда тек екі кере. Бұ әйлікні тек 18 яшыны толдырған инсанлар япа біле. Донорлық бұ яқшы бір имкандыр, чүнкі сіз башқа мұқтач олған инсанларға өз қанынызны бағышлайсыз.